1-ші шілдеден бастап мүгедектігі бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы мөлшері 14.5%-ке өсті. Бұл елімізде жүргізіліп жатқан жаңартылған әлеуметтік саясат шеңберінде жүзеге асырылып отырған шара. Бүгінгі бағдарламада мүгедектік бойынша жәрдемақылардың жаңа мөлшері туралы сөз қозғаймыз. Және денсаулығында кінәраты бар азаматтарды әлеуметтік қорғау мәселелері бойынша президенттің берген тапсырмалары қалай орындалатынын айтып береміз. Жәрдемақы мөлшері немен байланысты? Қазақстанда мүгедектік бойынша төлемдер мүгедектіктің тобына және себебіне, сондай-ақ тиісті қаржы жылына арналған республикалық бюджет туралы заңда белгіленген ең төменгі күнкөріс деңгейінің шамасына байланысты өзгереді. Бүгінгі таңда мүгедектігі бойынша мемлекеттік жәрдемақы алушылардың саны 500 мың адамнан асады. Бұл ретте Қазақстан Конституциясы денсаулығында физикалық шектеулер бар адамдарды жұмысқа орналастыруға кепілдік береді. Биыл мүгедектерді жұмысқа орналастырғаны және олар үшін арнайы жұмыс орындарын жарақтандырғаны үшін субсидиялар енгізілетін арнайы құжат қабылданды. Жаңа ережелер осы жылдың 15-ші шілдесінен бастап күшіне енді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мүгедектерді жұмысқа орналастыру үшін арнайы орындарды жасақтайтын жұмыс берушілердің шығындарын субсидиялау ережелері мен шарттарын әзірледі. Арнайы еңбек орындарын құруға байланысты жұмыс берушілерді субсидиялау жөніндегі жұмыстарды ұйымдастыруды мансап орталықтары жергілікті бюджет есебінен жүзеге асырады. Шын мәнінде бұл қалай жұмыс істейді? Мүгедектігі бар қызметкерлерді жұмысқа орналастыруға дайын кәсіпкер мемлекеттен жалақы шығындарының көп бөлігін жабатын субсидия алады. Ал осы лауазымға сәйкес келетін қызметкерлерді ел өңірлеріндегі мансап орталықтары іздейді. Бұл аудандарда, облыстық және республикалық маңызы бар қалаларда тиісті қызметтерді орындайтын еңбек ұтқырлығы орталықтарының филиалдары. Олар қазақстандықтарға жұмысқа орналасуға көмектеседі. Ережеге сәйкес, арнайы орындарға жұмысқа орналастырылған адамдарға жалақыға қосылатын ай сайынғы субсидия мөлшері жұмысқа орналастырудың алғашқы 12 айы жалақы мөлшердің 70%-ын құрайды. Бірақ 30 айлық есептік көрсеткіштен аспайтын мөлшерде ақша төленеді. Биыл бұл 103.500 теңге. Жұмысқа орналастырудың 13-24 ай аралығында жалақы мөлшерінің 65%-ын, бірақ 30 айлық есептік көрсеткіштен аспайтын көлеміне тең болады. Және 25-36 ай аралығында жалақы мөлшерінің 60%-ын, бірақ 30 айлық есептік көрсеткіштен аспайтын мөлшерді құрамақ. Кәсіпкер осы бағдарламаға қатысу үшін не істеу керек? Өз өңірінің мансап орталығына жүгініп, тиісті өтінішпен қоса арнайы жұмыс орындарын жабдықтауға және мүгедек адамдарға жалақы төлеуге арналған шығыстардың сметасын, сондай-ақ банкте шоттың болуы туралы анықтаманы ұсынуы керек. Мүмкіндігі шектеулі жандарды арнайы жұмыс орындарына еңбекке тарту туралы қалай хабардар етеді? Бұл жұмысты облыстардың, республикалық маңызы бар қалалардың және елорданың еңбек ұтқырлығы орталығы жүргізеді. Бос жұмыс орындары туралы ақпарат тиісті өңірдегі мүгедектігі бар адамдардың қоғамдық бірлестіктеріне немесе жұмысқа мүдделі адамдар жеке жүгінген кезде мансап орталығына жіберіледі. Еңбек ұтқырлығы орталығы арнайы жұмыс орындарын құруға өтінімі мақұлданған жұмыс берушілердің бірыңғай тізбесін бекітеді. Жалақыға субсидиялардан басқа мемлекет кәсіпкерге қосымша жұмыс жағдайларын қажет ететін адамдар үшін жұмыс орындарын ұйымдастыруға қаражат береді. Еңбек шарты тараптардың бірінің бастамасы бойынша бұзылған кезде жұмыс беруші мансаптық орталық арқылы денсаулық жағдайы арнайы ұйымдастырылған жерде жұмыс істеуге мүмкіндік беретін мүгедектігі бар басқа қызметкерді жұмысқа қабылдай алады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мүгедек адамдардың жұмыс орындарының стандарттарын әзірледі. Ол арбамен қозғалатындар үшін жұмыс орнына қойылатын талаптарды айқындайды. Мұндай жұмыс орны негізгі антропометриялық және эргономикалық талаптарға жауап беретін негізгі және қосалқы жабдықтарды қамтиды. Еліміздің еңбек кодексінің талаптарына сәйкес бірінші және екінші топтағы қызметкерлер үшін жұмыс уақытының қысқартылған көлемі аптасына 36 сағаттан аспайды. Кәсіпкерлерге жаңа төлемдер туралы тағы не білу керек? Субсидиялар жұмыс берушілерге құрылатын арнаулы жұмыс орындары талапқа сәйкес келген кезде, мүгедектігі бар адамдарды жұмысқа орналастырып қана қоймай, тұрақты жұмыс орны құрылған сәттен бастап олардың жұмыспен қамтылуын сақтаған кезде жұмыс берушінің жалақы бойынша берешегі болмаған салықтар, алымдар және бюджетке төленетін өзге де төлемдер бойынша берешегі болмаған кезде беріледі.